Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – функция оның қасиеттері туындысы, яғни қайталау сабағы. Сіздер 10-сыныптан функция және оның қасиеттері туынды және оның қолданылуын өттіңіздер. Ал бүгінгі сабағымызда осы тақырыпқа, яғни функция және оның қасиеттеріне, туынды және оның қолданылуына есептер шығарып, бұрынғы білімімізді толықтыратын боламыз. Енді функцияның анықтамасына тоқталайық. Функция деп, x айнымалысының әрбір мәніне y айнымалысының бір ғана мәні сәйкес келетін, y айнымалысының x айнымалысына тәуелділігін айтады. X тәуелсіз айнымалысының барлық мәндері функцияның анықталуы болсын құрайды. Y тәуелді айнымалысының барлық мәндері функцияның мәндер жиынын құрайды. Енді функцияның берілу тәсілдеріне келетін болсақ, функция аналитикалық тәсілмен, графикалық тәсілмен және кестелік тәсілмен беріледі. Енді функцияның аналитикалық тәсілмен берілуіне тоқталайық. Ол үшін мынандай мысал қарастырайық. Y-ден x квадрат алынған 4x қосылған 3 функциясы берілсін. Енді осы функцияның қасиеттеріне тоқталайық. Бірінші, функцияның анықталу облысы барлық нақты сандар, яғни минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін. Функцияның мәндер жиыны. Функцияның мәндер жиынын табу үшін бұл квадрат функцияны түрлендіріп, екі мүшенің квадратын ажыратып алу тәсілімен шығарамыз. Яғни, x квадрат алынған 4x қосылған 4 өрнегі, x алу 2-нің квадратын береді. Сонда біздерде y-ден x алу 2-нің квадраты алынған 1. Енді x алу 2-нің квадраты өрнегі 1 санның квадраты болғандықтан, ол ең кіші дегенде 0 мәнді қабылдайды. Ал одан бірді азайтсақ, бұл функция ең кіші дегенде минус 1 мәнін қабылдайды. Сонда берілген функцияның мәндер жиыны минус 1-ден плюс шексіздікке дейін болады. Келесі функцияның ox осімен қиылыс нүктелерін қарастырайық. Функцияның ox осьтерімен қиылыс нүктесін табу үшін функцияны 0-ге теңестіреміз. Яғни x квадрат алынған 4x қосылған 3 тең 0. Квадрат теңдеуді өздеріңізге тиімді тәсілмен шығарып, екі түбірін табатын болсақ, x біріміз 1-ге тең, x екіміз 3-ге тең. Демек, берілген функцияның ox осьмен қиылыс нүктелері 1-де 0 және 3-де 0. Енді функцияның ой осьмен қиылыс нүктесін қарастырайық. Функцияның ой осьмен қиылыс нүктесін табу үшін x-ге 0 берем. Сонда берілген функциядағы x-тердің орнына 0-ді қойып шығатын болсақ, y-тің мәні 3-ке тең болады. Демек, функцияның ой осьмен қиылыс нүктесі 0-де 3. Функцияның өсу аралығын табайық. Функцияның өсу аралығын табу үшін берілген функцияның туындысын табамыз. X квадраттың туындысы 2x-ке тең, 4x-тің туындысы 4-ке тең. 2x алынған 4 үлкен 0 деп жазамыз. 4-ті теңсіздіктің оң жағына шығарамыз. Сонда 2x артық 4-тен теңсіздіктің екі жағын 2-ге бөлеміз. Сол кезде x артық 2-ден, яғни 2-ден плюс шексіздікке дейін. Осы өсу аралығына 2 деген санның өзі де кіретін болғандықтан 2-ге тік жақша қоямыз. Сол кезде функцияның өсу аралығы 2-ден плюс шексіздікке дейін. Енді функцияның кему аралығы сәйкесінше минус шексіздіктен 2-ге дейін болады. Келесі функцияның экстрем нүктелерін табайық. Функцияның экстрем нүктелерін табу үшін функцияның туындысын табамыз. Жаңа таптық, біздер 2x алынған 4. Табылған туынды 0-ге теңестіреміз. X-тің мәнін табамыз. Және оны сан осіне саламыз. Аралықтардағы таңбасын белгілейміз. Минустан плюсқа өткен жер ол минимум болады. Сонда x минимум 2-ге тең. Енді функцияның графиктік тәсілмен берілуін қарастырайық. Алдарыңызда график беріліп тұр. Енді осы графикке қарап отырып, функцияның қасиеттерін анықтауымыз керек. Алдымен функцияның анықталу облысы. Графиктен көрініп тұрғандай, функцияның анықталу облысы минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін, яғни барлық нақты сандар. Функцияның мәндер жиыны графиктен көрініп тұрғандай минус шексіздіктен 1-ге дейін. Функцияның ox осьмен қиылыс нүктелері. Графикте функция ox осьмен екі жерде қиылысып жатыр. Яғни минус 1-де 0 және 1-де 0. Енді функцияның ой осьмен қиылыс нүктесі 0-де 1, яғни ой осьмен 1 нүктеде қиылысады.
функцияның өсу аралығы минус x-диктен 0-ге дейін өседі, ал кему аралығы 0-ден плюс x-дикке дейін. Функцияның экстрем нүктелерін анықтайық. Графиктен көрініп тұрғандай, функцияның максимум нүктесі бар, және ол 0-ге тең. Демек, x максимум 0-ге тең. Енді функция графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуіне тоқталайық. Абсциссасы x0 болатын нүктеде, y-тен fx функциясын графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуі. Y-тен fx0 қосылған f'x0, жақшан ішінде x алынған x0. Енді жанаманың теңдеуі бұл түзу екенін білеміз. Яғни, y-тен kx қосылған b түріндегі түзу. Осы жердегі k деп отқанымыз жанаманың бұрыштық коэффициенті. Ол f'x0-ге тең, немесе тангенс альфаға тең. Бұл жердегі альфа деп отқанымыз жанаманың ox осымен жасайтын бұрышы. Функцияның кесіндідегі ең үлкен ең кіші мәніне тоқталайық. Кез келген x аралықтан алынған x үшін, x тең емес x0 болған кезде, fx кішіне тең fx0 теңсіздігі орындалса, онда fx0 x аралығындағы fx функциясының ең үлкен мәні деп аталады. Сол сияқты, кез келген x аралықтан алынған x үшін, x тең емес x0 болған кезде, fx артық немесе тең fx0 теңсіздігі орындалса, онда fx0 x аралығындағы fx функциясының ең кіші мәні деп аталады. Енді AB кесіндісінде fx функциясының ең үлкен және ең кіші мәнін табу алгоритміне тоқталайық. Бірінші, функцияның туындысын және сындық нүктелерін табу керек. Екінші, табылған сындық нүктелердің арасынан AB кесіндісіне тиісті нүктелерді алу керек. Үшінші, кесіндінің ұшындағы функцияның мәндерін, яғни f, a, f, b-ны табу керек. Төртінші, AB кесіндісіне тиісті туындысы 0-ге тең болатын нүктелерде функцияның мәндерін табу керек. Бесінші, табылған мәндердің арасынан ең үлкен және ең кіші мәндерді анықтау керек. Енді осындай мысал келтірейік. Берілген аралықтағы функцияның ең үлкен және ең кіші мәнін табу керек. Функциямыз fx-тен x-тің 4 дәрежесі алынған 8x қосылған 3. Берілген аралық минус 1 мен 3-тің арасы. Шешуі. Алдымен функцияның туындысын табамыз. X-тің 4 дәрісінің туындысы 4x куб, 8x квадратының туындысы минус 16x. Табылған туындыны 0-ге теңестіреміз. Теңдеуді шешу үшін ортақ көбейткіш 4x-ті жақшаның сыртына шығарамыз. Сол кезде жақшаның ішінде x квадрат алынған 4 тең 0 өрнегі қалады. Көбейткіштер әр қайсысы 0-ге тең болу керек, өйткені көбейтінді 0 болып тұр. Сонда x тең 0, және x квадрат алынған 4 тең 0. X квадрат алынған 4 тең 0 теңдеуінің шешімі плюс минус 2. Демек, бізде 0 және плюс минус 2 деген 3 түбір пайда болды. Енді осы түбірлердің минус 1 мен 3-тің аралығына тиістілігін анықтайық. 0 минус 1 мен 3-тің аралығына тиісті, 2 минус 1 мен 3-тің аралығына тиісті, минус 2 минус 1 мен 3-тің аралығына тиісті емес. Енді осы функцияның минус 1, 3, 0 және 2-дегі мәндерін жеке-жеке анықтайық. F минус 1, яғни минус 1-ді берілген функцияға қойып есептеген кезде жауабы минус 4 шығады. 0-ді берілген функцияға есептесек 3 шығады. 2-ні берілген x-тің орнына қойсақ минус 13 шығады. 3-ті қойсақ 12 шығады. Осы 4 санның ішінде ең кішісі минус 13 болып тұр, ал ең үлкені 12 болып тұр. Демек, есептің жауабы ең үлкен мәні 12, ең кіші мәні минус 13. Енді мынандай тапсырмалар орындайық. Функцияның анықталу облысын тап. Y-тен алымында түбір астында x алу 3, бөлімінде x квадрат алынған 7x қосылған 10. Осындай аналитикалық тәсілмен берілген функциялардың анықталу облысын тапқан кезде, берілгенде түбірдің астында өрнек бар ма, бөлшектің бөлімінде өрнек бар ма, соған назар аудару керек. Түбірдің астындағы өрнек 0-ден үлкен немесе тең болады, ал бөлшектің бөліміндегі өрнек 0-ге тең емес болу керек. Яғни, соны біздер жазамыз.
x алу 3 үлкені тең 0, x квадрат алынған 7x қосылған 10, тең емес 0. Сонда x артық немесе тең 3, x алу 2 көбейтілген x алу 5, тең емес 0. X артық тең 3, x тең емес 2-ге, және x тең емес 5-ке. Сонда осы жауапты сан осіне салатын болсақ, x-тің мәні 3-тен плюс x-тікке дейін болу керек. Бірақ x 2-ге және 5-ке тең болмау керек. 2 ол өзінен өзі 3-тен плюс x-тікке дейінгі аралыққа енбейді. Ал 5 ол аралыққа еніп тұр. Демек, есептің жауабы 3-тен плюс x-тікке дейін, бірақ 5 емес, яғни 5-ті біз алып тастауымыз керек біз. Сонда бұндай жауапты біздер 3-тен 5-ке дейін және 5-тен плюс x-тікке дейін деп жазамыз. Келесі тапсырманы орындайық. График беріліп тұр. Графиктен функцияның мәндер жиынын, өсу кем аралықтарын және экстрем нүктелерін табу керек. Бірден жауабын айтайық. Графиктен көрініп тұрғандай, функцияның мәндер жиыны минус шекстіктен плюс шекстікке дейін. Өсу аралығы минус шекстікпен 0-ге дейін өсіп жатыр, және 2-ден плюс шекстікке дейін өсіп жатыр. Кему аралығы 0 мен 2-нің арасы. Міне, кеміп жатыр. Экстрем нүктелеріне тоқталатын болсақ, x максимумы 0-ге тең максимум нүкте, x минимумы 2-ге тең минимум нүкте. Келесі мынадай тапсырманы орындалық. Ординатысы берілген нүктеде функцияның графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуін жаз. Функция y тең x квадрат алынған 5x және ординатысы минус 6-ға тең. Шешуі. Алдымен x квадрат алынған 5x-ті минус 6-ға теңестіреміз. Минус 6-ны теңдеудің сол жағына таңбасын ауыстырып ал келеміз. Сонда x квадрат алынған 5x қосылған 6 тең 0. Теңдеуді өздеріңізге белгілі тәсілдермен шығарасыздар. Сол кезде x1 тең 2, x2 тең 3. Демек, x0 2 болатын және x0 3 болатын осы функцияға жанаманың теңдеуін жазуымыз керек. Жанаманың теңдеуінің формуласын қайталап кетейік. Y тең fx0 қосылған f'x0 жақшаның ішінде x алынған x0. Алдымен функцияның туындысын табайық. Ол 2x алынған 5. Функцияның 2-дегі мәні минус 6-ға тең. Ол есептің берілгенде айтылды, ординатысы минус 6-ға тең деп. Функцияның туындысына 2-ні қоямыз, сонда 2 көбейтілген 2 алынған 5 тең болады, минус 1. Жанаманың теңдеуіне қоямыз, y тең минус 6 алынған 1 көбейтілген жақшаның ішінде x алынған 2. Жақшаны ашып, ықшамдайтын болсақ, y тең минус x алынған 4 деген теңдеу шығады. Енді келесі, x2 тең 3. 3-ті берілген функцияға қойып тексеріп көрелік. 3-тің квадраты алынған 5 көбейтілген 3 тең, минус 6 екен. Енді туындысына қойық. 2 көбейтілген 3 алынған 5 тең 1. Енді осы алынған мәліметтерді жанаманың теңдеуіне салайық. Сол кезде y тең минус 6 қосылған 1 көбейтілген x алу 3. Жақшаны ашып, ықшамдайтын болсақ, y тең x алынған 9 деген теңдеу шығады. Демек, есептің жауабы y тең x квадрат алынған 5x функциясына ординатысы минус 6-ға тең нүктелерде жүргізілген жанама ол y тең минус x алынған 4 және y тең x алынған 9 болады екен. Сонымен балалар, біздер бүгінгі сабақта функция және оның қасиеттері, туынды және оның қолдануына есептер шығарып, бұрынғы білімімізді толықтырдық. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар. Дорогие старшеклассники,
Приветствую вас на уроке русского языка и литературы. Мы начинаем изучение раздела «Показатель развития общества, экологии, биоресурсы». Тема урока «Что такое биоресурсы?». Вы узнаете о биоресурсах. Вы ознакомитесь с фрагментом преамбулы Международного договора «Хартия Земли». Вы сможете писать правильно наречия. Обратите внимание на ключевые слова и словосочетания урока. Биоресурсы, хартия Земли, преамбула. Дадим определение ключевым словам и словосочетаниям. Биологические ресурсы – все живое, от одноклеточных морских организмов до многотонных млекопитающих. Богатство Земли, данное человеку планетой, жизнь Земли. Хартия Земли – международная декларация основополагающих принципов и ценностей для создания справедливого, устойчивого и мирного глобального общества в 21 веке. Преамбула – вводная, разъясняющая часть международного договора. Давайте посмотрим следующий видеоматериал. Наверняка каждый из вас задавался таким вопросом. Слово «экология» сегодня очень часто встречается на страницах газет и интернет-изданий, звучит в телепередачах и по радио. Несложно догадаться, что оно имеет какое-то отношение к природе, но все ли точно знают его значение и понимают, что изучает экология, для чего она вообще нужна? Впервые термин «экология» предложил Эрнст Геккель в 1866 году в книге «Общая морфология организмов». Уже тогда было замечено, что с изменением внешних условий изменяется и система сосуществования живых организмов разных типов. Для одних условия становятся более благоприятными, для других – менее. С развитием технического уровня цивилизации влияние техногенных факторов на естественную среду обитания постоянно возрастало. Причем это влияние, как правило, имело разрушительный негативный характер, когда изменения достигли таких масштабов, что стали влиять уже на жизнь человеческого общества. Изучение экологии вышло для человечества в ряд первоочередных задач. Так что же такое экология? Экология – это наука о взаимодействии живых организмов и их сообществ между собой и окружающей средой. Ответьте на следующие вопросы. Кто впервые предложил термин «экология»? Какие факторы повлияли на естественную среду обитания? Почему изучение экологии требует решения первоочередных задач? Что обозначает термин «экология»? Проверьте себя. Термин «экология» предложил немецкий ученый Эрнст Генрих Геккель в 1866 году. На естественную среду обитания повлияло возрастание техногенных факторов, связанных с развитием технического уровня цивилизации. Экологические проблемы стали разрушительно влиять на человеческое общество. Экология – наука о взаимодействии живых организмов и их сообществ между собой и окружающей средой. Ребята, прочитайте фрагмент преамбулы Хартии Земли и ответьте на вопросы. Как вы думаете, с какой целью был создан данный правовой документ? В каком лексическом значении употреблено слово «мир»? Найдите в тексте ключевое предложение. Фрагмент преамбулы «Хартия Земли». Мы вступили в критический момент нашей истории, когда человечество должно выбрать свое будущее. Так как мир становится все более и более взаимозависимым и хрупким, будущее представляет собой и большую опасность, и большую надежду. Для того, чтобы развиваться далее, мы должны осознать, что несмотря на огромное многообразие культур и форм жизни, мы являемся одной семьей и одним взаимосвязанным мировым сообществом с общей судьбой. Мы должны объединиться и создать новое устойчивое глобальное сообщество, основанное на уважении к природе,
универсальным правам человека, экономической справедливости и культуре мира. Для этого необходимо, чтобы мы, народы Земли, провозгласили нашу ответственность друг перед другом, всемирным сообществом и будущими поколениями. Проверьте себя. Хартия Земли была создана с целью пробудить в людях новое чувство взаимозависимости и общей ответственности за благополучие всех людей, всего живого сообщества и будущих поколений. Слово «мир» употреблено в лексическом значении «вселенная». Ключевое предложение. Для того, чтобы развиваться далее, мы должны осознать, что несмотря на огромное многообразие культур и форм жизни, мы являемся одной семьей и одним взаимосвязанным мировым сообществом с общей судьбой. Задание 3. Используя предметные знания, заполните кластер «Биоресурсы» по данному началу. Молодцы, ребята! Полагаю, что вы смогли правильно распределить слова. К растительной группе относятся в первую очередь лесные биологические ресурсы. Они возобновляемые, но исчерпаемые. Лесные биоресурсы исчисляют площадью либо объемами древесины. Леса занимают около 30% площади планеты. Но лес – это не только материал для производства и топлива, но и лесные дары. Для развития аграрного сектора необходимы сенокосные угодья, пашни, заливные луга. Не стоит забывать о лекарственных растениях, произрастающих в лесостепи. Мировой океан занимает 70% площади нашей планеты. Биологические ресурсы – это все живые организмы, находящиеся в глубине водных просторов. Общая масса таких живых организмов оценивается в 35 миллиардов тонн. Самую высокую производительность в плане вылова рыбы имеет Тихий океан, а также Берингово, Норвежское и Японское моря. Биологические ресурсы океана также являются возобновляемыми. Биологические ресурсы животного происхождения добываются через охотничье промысловое хозяйство. Продолжим наш урок. Для выполнения практических заданий нужно повторить сведения о правописании наречий, которые могут вызвать затруднения. В наречии на ОЕ пишется столько же Н, сколько в прилагательном, от которого оно образовано. Например, искусственный – искусственно, темный – темно. Наречия, образованные повторением слов, пишутся через дефис. Например, еле – еле. Наречия образуются от прилагательных при помощи суффикса на ОЕ. Веселый – весело, певучий – певуче. Наречия с суффиксами «то» либо «нибудь» пишутся через дефис. Ребята, выполним тестовые задания. Всего вам дано 5 вопросов. Ребята, я уверена, что вы правильно выполнили тестовые задания. Давайте проверим. Суффикс «е» пишется на конце наречия. Вариант «г» – бежать неуклюже. Второй вопрос. Правильный ответ – вариант «д». Детям крепко-накрепко было приказано не прикасаться к спичкам. Третий вопрос.
Правильный вариант – Б. В саду было по-настоящему сумеречно. Четвертый вопрос. Правильный ответ – вариант А. Уверенно, восторженно. Пятый вопрос. Ребята, в каком ряду все наречия с частицей «не» пишутся раздельно? Правильный вариант – В. Ничуть не весело, не глубоко, а мелко. Продолжаем нашу работу. Вам предстоит работа с облаком слов. Если вы сможете использовать все слова, данные в облаке, то у вас получится текст о биоресурсах, осложненный однородными членами предложения. Выделите в тексте термины. Ребята, проверьте себя. Важнейшей составляющей среды обитания человека являются природные ресурсы. Это растения, животные, грибы, водоросли, бактерии, а также их совокупности, сообщества и экосистемы, леса, луга, водные экосистемы и болота. Научные термины. Среда обитания, ресурс, экосистема, бактерия. Наш урок подходит к концу. Чтобы обобщить знания по уроку, давайте поиграем в игру «Верно ли что?». «Верно ли что?» – слово «экология» переводится с латинского как «наука о жилище». В наречии на «о-е» пишется столько же «н», сколько в прилагательном, от которого оно образовано. Верно ли, что текст Хартии всемирно обсуждался 8 лет и был принят ЮНЕСКО в марте 2002 года? Проверьте себя. Первое и второе высказывания являются верными, а вот третье высказывание неверно. Текст Хартии обсуждался 6 лет и был принят ЮНЕСКО в 2002 году. Ребята, наш урок подошел к концу. Вы узнали о биоресурсах, ознакомились с фрагментом международного договора «Хартия Земли», повторили сведения о правописании наречий. Ребята, надеюсь, вам понравился наш урок. До встречи на следующих занятиях. Саламатсыздар ма, оқушылар. Жаңа оқу жылының алғашқы сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы – өзекті географиялық зерттеу әдістері. Зерттеу тақырыбына сәйкес географиялық сараптам әдістерін қолдануды үйрену бүгінгі сабағымыздың басты мақсаты болып табылады. Сіздердің білетіндеріңіз географиялық сараптам әдістері және оның түрлері, оларды қолдану. Оқушылар, сіздер 10 сыныпта географиялық зерттеу әдістерінің түрлерімен танысқан болатынсыздар. Онда қоршаған ортаның жағдайына, табиғи және адамның іс-әрекет арқылы баға берілетініне болжам жасап қарастырған болатынбыз. Енді жалпы осы географиялық зерттеу әдістері бойынша кеңестік географ ғалымдар географиялық сараптаманың теориялық негіздемесіне жұмыс жасаған Баранский, Колосовский, Саушкиндарды білеміз. Экономикасы дамыған көптеген елдерде Америка Құрама Штаттары, Германия, Жапония, Франция жекелеген экологиялық сараптама заңдастырылған. Мұны қоғамдық экологиялық сараптама деп атайды. Енді оқушылар, сараптама ұғымына ассоциация жасап көрейік. А сараптама – зерттеу, сарапшы, бағалау, қорытынды, сапасын анықтау, шешім қабылдау ұғымдарымен өзара тығыз байланысты ұғым. Географиялық сараптама әдістерінің ішінде кең тарағаны сарапшы, сараптама ұғымдары. Жаңа ассоциация жасағанда біз оны көрдік балалар. Енді балалар, сарапшы деген кім?
Сарапшы белгілі бір сала бойынша сараптаман жүзеге асыратын білікті маман. Сараптама дегеніміз не? Сараптама арнайы білімді қажет ететін, сұрақтарға жауап алу үшін мүдделі тараптардың атынан қатысатын, құзыретті тұлға жүргізетін зерттеу. Сарапшылардың қандай да бір мәселені зерттеп қорытынды жасауы сараптама деп аталады. Сараптаманың алдына қойған мақсаты қандай, қандай міндеттерге негізделеді? Соған тоқталу өтейік. Сараптаманың мақсаты шаруашылық жүйелерінің дамуын жоспарлау, қызмет ету және болжаудың күрделі процестерін анықтау, ақпараттың саны мен сапасын анықтау, адамның тіршілігін жақсартудың баламалы шешімдерін бағалау арқылы таңдау. Ал сараптаманың негізгі міндеті басқа мекемелер ұсынған жобаларды зерделеу және зерттеу. Оларды іс жүзінде өндіріске енгізілудің тиімділігін бағалау болып табылады. Табиғатты пайдаланудың басқару жүйесінде табиғатты пайдалану және оған өзгерістер енгізуде үнемі тексеріледі. Табиғатты пайдаланудың басқару жүйесін балалар екі әдісті ұсынады. Бірінші экономикалық әдістер, ол қаржыны пайдалануды көздейді. Және екінші әкімшілік әдістер, экологиялық саясатты іске асыруды көздейді. Енді балалар жаңағы алғашқы экономикалық әдістерге қандай төлемдер жүреді тоқталып өтсек. Ондағы жүретін ренталық төлемдер, табиғи ресурстарды пайдаланғаны, қоршаған ортаны ластаған үшін төлемдер, өндірістік қызмет барысында қызмет сапасының нашарлаған үшін төлемдер, экологиялық стандарттар мен табиғатты пайдалану лимиттерін бұзған үшін айыппұлдар, салықтық жеңілдіктер жүйесі субсидиялау. Екінші әкімшілік әдістер, жаңа айтып өттік, экологиялық саясатты іске асыруды көздейді. Экологиялық мониторинг жүргізіледі. Онда табиғат пайдаланушылардың табиғатты қорғау қызметін есепке алып бақылау, экологиялық сараптама және аудит, ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру, табиғатты қалпына келтіру және сақтау жұмыстарын жүргізу болып табылады. Енді осы табиғатты пайдалану басқару жүйесіндегі төлемдер, экологиялық мониторингтер жүргізілгенде біз оқушылар күнделікті өмірде зауыт фабрикалардың ерекше қорғалатын табиғат кешендерінің жұмыстарынан және әртүрлі экологиялық проблемалар туындағанда байқаймыз. Оқушылар, қазір адамзаттың табиғатты пайдалануына байланысты көптеген ғаламдық проблемалар туындап жатыр. Ғаламдық жылыну бойынша сарапшылар арасында ғаламдық жылыну жайында екі қарама қайшы көзқарас бар. Ол оң әсерлер ретінде энергия ресурстарын үнемдеу, ауыл және орман шаруашылық өнімділігін арттыру, құрылыс пен көлік шығындарын азайту қарастырылады. Ал теріс әсер ретінде солтүстік жартышарда мұздықтардың еруі, озон құрамын азайып ультракүргін сәулелену үлесінің өсуі, тыныс алу жолдары, жүрек қан тамыр аурулары, эпидемиялық аурулардың пайда болуы, ауыл шаруашылығына зиянды әсер ету, құнарлықты жоғалту, батпақтану, орман өрттері, зиянкестер, табиғи апаттардың күшеюі және экологиялық жағдайдың нашарлауын байқаймыз. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақта жетекші ұғымдар алгоритм, кешенді географиялық сараптама ұғымдары. Енді географиялық сараптаманың алгоритміне тоқталып өтейік. Географиялық сараптама табиғи кешенді зерттеу, жобаның ықпалына баға беру мәселелерін жүзеге асырады. Табиғи кешенді зерттеу параметрлік сипаттама, функционалдық сипаттама, типологиялық сипаттама арқылы жүзеге асады. Соның ішінде параметрлік сипаттама табиғи кешеннің құрам бөліктерінің сипаттамасы мен өзара байланыстары. Функциялық сипаттама табиғи кешеннің көрсеткіштері мен аумақтың құрылымы арасындағы байланыстарды анықтау және типологиялық аумақтың табиғи режимінің жай күйі. Жобаның ықпалына баға беруде жобаның аумақтағы табиғи ортаға ықпалының оның салдарларын модельдеу мен болжау жатады. Оны физикалық географиялық аудан, аумақтың әкімшілік аудан немесе облыс модельдеу нысаны болуы мүмкін. Енді географиялық сараптаманың жұмыс бағыттары қандай? Өзара байланыстар зерттеу бағыты, талдамалық жұмыс, аудандастыру, географиялық болжау. Соның ішінде географиялық болжау
аса қажетті. Үйткені жобалар алуан түрлі ресурстарды, табиғи, рекреациялық, адами, және тағы басқа ресурстарды пайдалануға бағытталғандықтан табиғи және әлеуметтік ортада өзгерістер болады. Географиялық сараптаманың екі түрі бар – экологиялық географиялық, экономикалық географиялық. Енді оқушылар, сараптаманың мақсаты, міндеттері туралы жаңа тоқталып өттік, енді сараптаманың жіктелуі бойынша үшке бөлінеді. Бірінші – экологиялық сараптама, жобалан отырған шаруашылық нысандарының географиялық ортаның биологиялық құрамдас бөліктеріне әсерін бағалау. Экологиялық географиялық сараптама – жобаның қоршаға ортаған ортаға әсерінің экоталаптарға сәйкестігін бағалау. Экономикалық географиялық сараптама – аймақтық даму жобаларын сараптау, техникалық-экономикалық негіздемен әзірлеу, жекелеген экономикалық нысандарды құру жағдайын бағалау. Сараптамада қоршаған ортаны бағалаудың мынадай түрлері берілген. Табиғи бағалау, арнайы табиғи бағалау, технологиялық бағалау, экономикалық бағалау, әлеуметтік бағалау. Осының ішінде экономикалық бағалауға тоқталып өтсек, онда шаруашылық салаларының жұмыс істеуін, еңбек ресурстарының жай-күйін, жағымсыз құбылыстарды өтеуге шығым есебін бағалау болып табылады. Енді оқушылар, тапсырмаға назар аударайық. Бірінші тапсырмада сараптаманың келесі түрлерін анықтамалармен сәйкестендір. Сіздерге экологиялық сараптама, экологиялық географиялық сараптама, экономикалық география сараптама берілген, және анықтамалар берілген. Экологиялық географиялық сараптама жобаның қоршаған ортаға әсерінің экоталаптарға сәйкестігін бағалау. Экономикалық географиялық сараптама – аймақтық даму жобаларын сараптау, техникалық-экономикалық негіздемен әзірлеу, жекелеген экономикалық нысандарды құру жағдайын бағалау. Екінші тапсырмаға назар аударсақ, балалар, геотехникалық жүйелерді және өндірістік нысандарды құрудың экологиялық салдарын бағалаудың дұрыс реттілігін орналастырыңыз. Яғни технологиялық бағалау, арнайы табиғи бағалау, табиғи бағалау, әлеуметтік бағалау, экономикалық бағалау берілген. Осыларды дұрыс реттілікпен шеңбердің ішіне орналастыру керек. Екінші тапсырманың жауабына назар аударсақ, технологиялық бағалау бірінші, арнайы табиғи бағалау екінші, табиғи бағалау үшінші, әлеуметтік бағалау төртінші, экономикалық бағалау бесінші. Үшінші тапсырмада оқушылар бірнеше жауабы бар тест тапсырмасын орындаңыз. Қоршаған ортаға және қоғамға не әсер етеді? А. Нысандар, Ә. Нарық, Б. Тәсіл, В. Бизнес жобалар, Г. Шешім. Жауабына назар аударсақ, қоршаған ортаға және адамға нысандар мен бизнес жобалар әсер етеді екен. Келесі тапсырма – берілген сөйлемдердегі бос орындарды анықтаңыз. Яғни беріліп тұрған сөйлемдердің ішінде сызықшалар бос орындарға жауаптарымызды жазамыз. Дұрыс жауабы – экономикалық географиялық сараптама аудандық жоспарлау және экономикалық нысандар жобалау негіздемесін жасау мақсатында аумақтық жобалар сараптауды қамтиды. Екінші – кешенді географиялық сараптаман жүргізу жан жақты бағалауды қажет етеді. Үшінші – кешенді географиялық сараптамада ең алдымен табиғи орта мен шаруашылықтың кешенінің экономикалық көрсеткіштері талданады. Келесі тапсырма – берілген сурет арқылы өнеркәсіптік ауданға экологиялық географиялық сараптама жүргізіңдер. Мәтінде берілген жағдаяттың салдарын бағалаңыздар. Бір дұрыс жауапты таңдаңыздар. Ландшафтың өзгеруі сыртқы факторлардың әсерінен жаңа қасиетке ие болу немесе бұрынғы қасиеттерін жоғалтуы.
А. Табиғи бағалау. В. Арнай табиғи бағалау. С. Технологиялық бағалау. Д. Экономикалық бағалау. Е. Әлеуметтік психологиялық бағалау. Дұрыс жауабы табиғи бағалау болып табылады. Келесі тапсырма. Табиғатты пайдаланудың басқару жүйесін экономикалық әдістер қандай қаржылық тетіктерді пайдалануды көздейді? Әкімшілік әдістерін жүйесін қалыптастыруда қандай іс-шараны басшылыққа жүзеге асыруды ұстанады? Жауаптарымызды кестеге толтырамыз. Дұрыс жауабы экономикалық әдіс. Барлық шаруашылық буындарды мемлекеттік экосаясатты жүзеге асыруға ынталандыруды. Әкімшілік әдіс экологиялық сараптама, аудит, экологиялық мониторинг, халықаралық экологиялық ынтымақтастық, ғылыми зерттеу жұмыстарын. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, географиялық сараптама әдістері, географиялық сараптаманың жіктелуі, табиғатты пайдаланудың басқару жүйесі, қоршаған ортаны бағалау түрлері туралы ұғымдарды меңгердік. Осымен оқушылар сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгінгі тақырыбымыз органикалық қосылыстардың құрылыс теориясы және изомерия мен гомологты қатар. Бүгінгі сабақта білетіндеріңіз ковалентік байланыстың түрлері мен қасиеттері, көмірсутектердің жіктелуі мен номенклатурасы. Бүгінгі сабақтан меңгеретініңіз Бутлеровтің органикалық қосылыстарының құрылыс теориясының негізгі қағидалары, көмірсутектердің молекулалық, эмпирикалық және құрылымдық формулаларын ажырата білуді және изомерлердің түрлерін атауды және формулаларын құруды білесіздер. Құрметті оқушылар, алдыңғы сыныптарда сіздер органикалық және биорганикалық қосылыстармен таныстыңыздар. Биорганикалық қосылыстардың құрамы барлық периодтық кестедегі элементтерден тұрады. Ал органикалық қосылыстардың құрамы негізінен көміртек және сутек және одан да басқа элементтерден тұратыны сіздерге белгілі. Қазіргі таңда 18 миллионнан астам органикалық зат анықталған. Құрметті оқушылар, органикалық қосылыстардың құрамы бірнеше элементтен тұрса да, бізді қоршаған ортада органикалық қосылыстардың өте көп екендігінің себебін білесіздер ме? Ендеше бүгін осы сұраққа жауап береміз. 19-шы ғасырдың ортасында органикалық химияда көміртектің көптеген қосылыстары анықтала бастады. Бірақ органикалық қосылыстардың алуан түрлілігінің құпиясын ғалымдар аша алмады. Мысалы, глюкоза және фруктозаның молекулалық формуласы бірдей C6H12O6. Дәл осындай молекулалық формулада қазіргі таңда 80-ге жуық заттар анықталған. Осындай сұрақтарға көптеген ғалымдар жауап бере алмағандықтан, тек 1861 жылы ғана орыс ғалымы Бутлеров органикалық қосылыстардың құрылыс теориясын ұсынды. Осы құрылымдық теорияның негізгі қағидаларын қарастырып көретін болсақ, бірінші, органикалық қосылыс молекуласындағы барлық атомдар бір-бірімен валенттіліктеріне сәйкес белгілі бір ретпен орналасады. Атомдық реттіліктің өзгеруі жаңа қасиеттерге ие жаңа заттың пайда болуына келеді. Мысалы, элементтер валенттіліктеріне сәйкес көміртек 4 байланыспен, азот 3 байланыспен, оттек 2, сутек 1 байланыспен байланысады. Атомдардың өзара байланысу ретін көрсететін формула құрылымдық формула деп аталады. Одан бөлек, заттың құрамындағы элементтердің қатынасын ғана көрсететін формулалар бар. Ол формулалар эмпирикалық формула деп аталады. Эмпирикалық формулаларды табуды сіздер алдыңғы сыныптарда үйренгенсіздер. Заттардың қасиеттері олардың химиялық құрылымдарына байланысты. Құрамы бірдей, бірақ құрылысы әртүрлі болатын заттардың химиялық қасиеттері де әртүрлі болады. Мысалы,
Берген этил спирт мен ди этил эфирінің құрамдары бірдей. Этил спиртінде де ди этил эфирінде де 2 көміртектен, 6 сутектен және 1-1 оттектен тұрады. Құрылыстары әртүрлі болғандықтан 2 заттың қайнау температуралары да әртүрлі. Сонымен қатар белсенді металдармен әрекеттесуі. Этил спирті белсенді металдармен әрекеттеседі, ал диметил эфирі белсенді металдармен әрекеттеспейді. Одан бөлек күнделікті өмірде этил спирті теріні залалсыздандыру үшін қолданылады, ал диметил эфирі теріні тітіркендіреді. Одан бөлек өте көп деген қасиеттерінде өзгешеліктер бар. Келесі қағида. Заттардың қасиеттерін зерттеу олардың химиялық құрылымын анықтауға, ал заттардың химиялық құрылымы олардың физикалық және химиялық қасиеттерін анықтауға мүмкіндік береді. Жоғарыда диметил эфирі мен этил спиртінің белсенді металдармен әрекеттеспеуі жайлы мәліметтер айтылды. Осы заттың құрылымы бойынша этил спиртіндегі натриймен орын алмасатын сутек оттекке жалғанған, ал диметил эфиріндегі сутек көміртекпен берік байланысқан. Сондықтан диметил эфирі белсенді металдармен әрекеттеспейді. Келесі қағида. Көміртек атомдары өз ара берік коваленттік байланыс түзіп, ұзын көміртек тізбегін құрып байланыса алады. Мысалы, түзу немесе ирек тармақталған түрде, немесе көміртектер тұйықталған түрде тізбектеліп байланыса алады. Мысалы, осы жерде C4H10 қосылысының құрылымдық формулалары келтірілген. Әрбір органикалық қосылысқа бір ғана құрылымдық формула тән. Мысалы, 2 метил пропан қосылысының құрылымдық формуласы келесідей. Осындай құрылымдық формула басқа заттарда болмайды. Циклобутанға сәйкес құрылымдық формула келесідей жазылады. Осы айтылған мәліметтерді негізге ала отырып, келесі тапсырманы орындап көрейік. Берілген анықтамалардың дұрыс не бұрыс екенін белгілеңіз. Бірінші, органикалық қосылыстардағы барлық атомдар валенттілігіне сәйкес белгілі бір ретпен орналасады. Екінші, заттардың қасиеттері олардың химиялық құрылысына байланысты емес. Үшінші, бір молекулалық формулаға ие қосылыстар әртүрлі құрылыста бола алады. Төртінші, көміртек атомдары өзара әлсіз коваленттік байланыс түзіп, ұзын көміртек тізбегін құра алмайды. Бесінші, әрбір органикалық қосылысқа бір ғана құрылымдық формула сәйкес келеді. Жауабы. Бірінші анықтама – дұрыс. Екінші анықтама – бұрыс. Заттардың қасиеттері олардың химиялық құрылысына байланысты болады. Дұрыс жауабы. Үшінші анықтама – дұрыс. Төртінші анықтама – көміртек атомдары өзара әлсіз коваленттік байланыс түзіп, ұзын көміртек тізбегін құра алмайды. Бұрыс. Себебі көміртек атомдары бір-бірімен берік байланыс түзіп, ұзын байланыс түзе алады. Бесінші анықтама – дұрыс. Келесі екінші тапсырма. Берілген формулалардың қайсысы эмпирикалық, құрылымдық және қайсысы молекулалық екенін анықтаңыз. Жауабы. Бірінші формула – молекулалық, екінші формула – құрылымдық, үшінші формула – эмпирикалық, төртінші формула – құрылымдық және бесінші формула – молекулалық формула болып табылады. Келесі изомерленудің түрлерін қарайтын болсақ, изомерлену құрылымдық және кеңістіктік изомерлену болып жіктеледі. Құрылымдық изомерленудің өзі көміртек қаңқасы бойынша, еселі байланыстың орны бойынша, функционалдық топтың орны бойынша және классаралық изомерлену болып жіктеледі. Кеңістіктегі изомерлену түрлері геометриялық және оптикалық. Әрбір изомерлену түріне мысал келтіретін болсақ, көміртек қаңқасы бойынша изомерлену. Осы жерде нормальды бутан мен 2 метил пропанның мысалы келтірілген. Екі қосылыстың да молекулалық формулалары бірдей, бірақ құрылымдық формулалары әртүрлі. Айырмашылығы құрылымдарында, яғни көміртек қаңқасында.
Сонымен қатар, 2-2 диметил пропан және пентанның дәл осындай көмірте қаңқасы бойынша изомерлену түрлері келтірілген. Келесі еселі байланыстың орны бойынша изомерлену. Осы жерде бутен 1 және бутен 2 мысалында келтірілген. Байқағандарыңыздай, бутен 1 қосылысында қос байланыс бірінші көміртектен кейін, ал бутен 2 қосылысындағы қос байланыс екінші көміртектен кейін орналасқан. Бірақ екі қосылыстың да молекулалық формулалары бірдей. Келесі. Функционалдық топтың орны бойынша изомерлену. Осы жерде пропанол 1 және пропанол 2 қосылыстары. Бұл жерде функционалдық топ OH тобы бірінші көміртекте орналасқан пропанол 1 қосылысында, ал пропанол 2 қосылысында OH тобы екінші көміртекте орналасқан. Бірақ молекулалық формулалары бірдей болады. Келесі. Органикалық қосылыстардың кластары арасындағы изомерлену. Органикалық қосылыстардың кластары арасындағы изомерлену келесі қосылыстардың арасында болуы мүмкін. Циклоалкан мен алкен бір-біріне кластаралық изомер болуы мүмкін. Алкин мен алкадиен, спирттер мен жай эфирлер, альдегидтер мен кетондар және карбон қышқылдары мен күрделі эфирлер бір-біріне кластаралық изомер бола алады. Мысалдарын қарап көретін болсақ, мысалы, циклоалкан және алкен. Жалпы формуласы екі қосылыстың да бірдей. Бірақ құрылыстары екі түрлі. Циклоалканның қосылысы циклді түрде, яғни тұйықталған түрде, ал алкеннің құрылымы тізбектеле байланысқан. Және айырмашылығы байланыстары мен құрылыстарында. Екі қосылыстың молекулалық формуласы бірдей. Келесі, кеңістіктегі изомерленудің түрлері геометриялық изомерлену мысалында тис және транс изомерлер. Тис изомерлерде еселі байланысы бар көміртектерге байланысқан сутектердің орнына қарап ажыратамыз. Егер көміртекке байланысқан сутектер бір жаққа қарап тұрса, ол қосылыстар тис изомерлер, ал көміртекке байланысқан сутектер екі жақта орналасатын болса, онда осындай қосылыстар трансизомерлер деп аталады. Осы жерде тис-пентен 2 және транс-пентен 2 қосылыстарының құрылымдық формулалары келтірілген. Және оптикалық изомерлену. Оптикалық изомерлену екі қосылыстың айна тәрізді бір-біріне қарама-қарсы тұруында. Мысалы, бутанол 2, Д деп айтуға болады, OH тобы оң жақ бетте, ал бутанол 2L, OH тобы сол жақ бетте орналасқан. Яғни екі қосылыс бір-бірінен айна тәрізді орналасып тұр. Осы мәліметтерді негізге ала отырып, келесі тапсырманы орындап көрейік. Пентен 1 қосылысының көміртек қаңқасы бойынша, еселі байланыстың орны бойынша және класс аралық изомерлерін құрастырыңыз. Жауабы. Пентен 1 қосылысының көміртек қаңқасы бойынша изомерлері 2 метил бутен 1 және 3 метил бутен 1. Еселі байланыстың орны бойынша изомері пентен 2 болып табылады. Ары қарай класс аралық изомерлері циклопентан, 1 метил циклобутан, 1-1 диметил циклопропан. Сонымен қатар 1-2 диметил циклопропан және 1 этил циклопропан. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!